Жұма күні қарсаңында Ертіс өзенінің жағалауында ретро-фест фестивалі өтуде. Ескіде естәуендер көрермен қауым үшін тамаша сәттерді тағы бір еске түсіруге мүмкіндік берер анық. Олай болса, өткен жылдардың қызықты әлемін бірге тамашалайық. Қош келдіңізге! Отлично, давайте встретим наш фестиваль улыбками вашими, дружными, теплыми аплодисментами и, конечно же, хорошим настроением. Мы еще раз всех от всей души поздравляем с Днем города. Конечно, желаем нашему городу процветания, успехов, всего самого-самого наилучшего. Если вы с этим согласны, просто поаплодируйте нам, дорогие гости. Ретро-фестиваль тыңдармандарды өткен шаққа апаратын уақыт машинасы іспеттес. Жиында әнсүйер қауым үшін өткен жылдардың танымал хиттары орындалып, тыңдарманды сағындырған әуендермен қауыштырды. Фестивальге Семей қаласының танымал әншілер мен музыканттары қатысып өнер көрсетті. Ретро-фестиваль қала әкімдігінің қолдауымен Абай облысы Семей қаласының мәдениет және тілдерді дамыту бөлімінің ұйымдастыруымен өтті. Құрметті қалалықтар, бүгінгі қала күні мерекесі құтты болсын. Өздеріңізге белгілі қала күніне орай кең көлемде шаралар жоспарланған. Соның біреуі өздеріңіз куә болып тұрғандай, дәстүрлі эстрада музыкасының Семей ретро-фест фестивалі. Бұл Семей қаласы тұрғындарының сүйіп келіп көңіл көтеретін шараларының бірі. Сондықтан осы шараны қала күніне орайластыруды жөн көрдік. Осы бірнеше ұрпақ сүйіп тыңдап, осы әндермен өскен жастарымызды үлкен буын қала тұрғындарын басын біріктіретін бұл фестивальға халық қашанда көтеріңкі көңілкімен жиналып отырады. Сондықтан да осындай іс-шараларымыз бізде қала бойынша өте көп жоспарланған. Ертеңде бізде таңертеңгіліктен бастап орталық саябақта, сонымен қатар Арбатта, жан-жақта мәдениет саласы, білім саласы, спорт саласында көптеген шаралар жоспарланған. Осыларға бір кісідей келіп, қала күнін бірге атап өтуге шақырамыз. Ретро кешке жиналған қауым ішінде аға буын өкілдерінен бөлек жастардың да қарасы қалың болды. Іс-шарада ретро фотозона мен сол замандағы автокөліктер көрмеге қойылды. Қала халқы автокөліктермен және фотозона аумағында суретке түсіп кешті көңілді өткізді. На самом деле мы очень рады, что в городе. Соңғы уақытта қаламызда әртүрлі стильдегі көптеген іс-шаралар өткізіліп тұрады. Мысалы, бүгін ретро стилінде тамаша кеш өтіп жатыр. Бұл өте керемет деп ойлаймын. Біздің компания бүгінгі шараның ұйымдастырушыларының бірі болып табылады. Біз көліктер көрмесіне ретро стиліндегі автокөліктерімізді алып келдік. Әрине, семейліктерді қала күнімен шын жүректен құттықтаймыз. Қаламыз көркейіп, гүлдене берсін. Арнайы ретро-фестиваль үшін 1974 жылғы Волга кабриолет автокөлігін Ақтөбе қаласын алдырған Самат Құспанов осындай шаралар жиі ұйымдастырылып тұрса, нұр үстіне нұр болар еттейді. Очень приятно, что қала күні үшін осындай керемет іс-шара ұйымдастырылып жатқаны көңіл қуантады. Демалыс күндері шығып, сергіп қайтқанға өте жақсы. Осынды шараларды жиі ұйымдастырып тұрса, қала халқы үшін жақсы болар еді. Ретро-фест дәстүрлі түрде қала тұрғындар мен қонақтарын қуантатын Семейдің мәдени өмірінің ажырамас бөлігіне айналған іс-шара болып табылады. Әуезді ән мен ырғақты биелескен көңілді кеш қала тұрғындары мен қонақтарының көңілінен шыққаны сөзсіз. Всех жителей города поздравляем. Барлық қала тұрғындарын қала күні мерекесімен құттықтаймын. Бірінші байлық денсаулық демекші, барлығына денсаулық пен бақыт тілеймін. Еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын. Бүгінгі ретро фестиваль біз сияқты егде жастағы жандар үшін жастық шақты еске түсіруге керемет мүмкіндік. Жұртшылықты ескі әндермен сусындату мақсатында ұйымдастырылған ретро кешті қала тұрғындары көптен күткен еді. Мәнді де ойнақ әуендер әуелеген кеш тамаша сәттерді тағы бір еске түсіруге мүмкіндік берді. Эстрадалық әуендер халықты сергітіп, кештің әдемі нүктесі қойылды. Өнер иелеріне тәнті болған көрермендер әндерді қосыла шырқап, көңілді кештен әдемі әсер алып қайтты. Мерей Серікқызы, Ғалижан Сакенов, Алишер Абилов, ТВ-Калды телеарнасы.